Иә, Қазақстан Республикасының конституциясы 20 жыл ішінде ел дамуының негізгі бағыт-бағдарын айқындаған маңызды құжатқа айналды. Оның негізінде жаңа қоғам, жаңа мемлекет пайда болды. Еліміздегі маңызды бастамалар мен іргелістер ата заңның аясына жүзеге асты. Оралдық зиялы қауым өкілдерімен дидарласқан тілшіміз тарқатсын. Мемлекет құру үздіксіз процесс болса, ондағы саяси тұрақтылықтың кепілі конституция. Сондықтан еліміз дамыған сайын ата заңның мазмұны толығып, мәні артуда. Оның қағидалары мемлекеттің басты байлығы адамның өмірін сақтап, қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қалтқысыз еңбек етіп келеді. Конституцияда басты құндылықтар ғой жазылатын. Ал енді соның орындалу механизмдері біздің еліміздегі бүкіл заңдарда, кодекстерде, нормалық құқықтық актілерде белгіленген. Сол арқылы ол конституцияға сай болу керек. Конституцияда халықтың мақсат мұраты, болашаққа сенімі айқын көрініс тапқан. Оны ата заңымыз қолданыста болған соңғы 20 жыл анық көрсетіп отыр. Маңызды құжатта еліміздің әр азаматының өмір сүріп, еңбек етуі, құқықтары мен бостандықтарының қорғалуы заңмен бекітілген. Елде өркениеттің талабына сай заңдарды қалыптастыруы, жалпы адамдардың жайлы тұрмысына жағдай жасауы, мынау халықтардың татулығы мен бірлігіне негіз болуы осы Қазақстанның конституциялық құрылысының жетістіктері. Елдің конституциясы мынау өркениет талаптарына, халықаралық қауымдастыққа, сұраныстарына сай келетін жағдайда ел сол дамыған елдердің қатарына қарай неғұрлым тез жетеді деп ойлаймын. Бүгінде тәуелсіз еліміздің экономикалық өрлеуі мен халқының әлеуметтік ахуалының жақсаруы заң аясында атқарылған жұмыстардың нақты нәтижесі. Конституция бейбіт өмірдің кепілі бола отырып, ел экономикасының дамуы мен халық тұрмысының жақсара түсуіне ықпал етіп келеді. Рауан Дәлей, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Орал.